Иран Ислам Республикасының инвесторлары Қазақстан экономикасына қаржы құюға ниетті. Олар Ақтауда бірқатар ірі жобаларды жүзеге асырмақ. Осы мәселелерді жан-жақты талқылап, қарым-қатынасты нығайту мақсатында Иранның Хорасан-Резеви провинциясынан құрамында билік өкілдері мен кәсіпкерлер бар арнайы жұмыс тобы келді. Жоғары мәртебелі меймандар Ақтау теңіз порты арнайы экономикалық аймағының тыныс-тіршілігімен танысты. Аумағы 2000 гектар болатын аймақта қазір 18 компания жұмыс істеп жатыр. Жер, мүлік, кеден салығы сияқты 6 түрлі төлемнен босатылатын экономикалық аймақта Иран кәсіпкерлері де өз кәсібін ашқысы келетіндіктерін жеткізді. Мұнда олар ауыл шаруашылығы, мұнай химия және тоқыма өндірістерін ашуды жоспарлап отыр. Иран елі қазақ астығын ірі көлемде пайдаланатын бірден Бриль. Осанора делегация мүшелері қазақстандық әріптестерімен бірге астықты тасымалдау, жеткізу жағын оңтайландыру мәселесін талқылады. Біздің провинцияда 6000-нан астам компания түрлі салалар бойынша жұмыс істейді. Солардың бірқатары Ақтаудағы экономикалық аймақта кәсіптерін жүргізуге дайын. Ақтау 9 жолдың торабында орналасқан қала. Біз осы жерде көптеп өндіріс орындарын ашсақ, Орталық Азияға өнімдерімізді оңай жеткізе алатын боламыз. Бұл жобалар біз үшін өте тиімді болып отыр. Осы біздің арнайы экономикалық аймаққа байланысты көптеген жоспарлар бар. Бұл құрылыс саласында да болады деп есептеп отыр. Мына енді бұларды тарихи өздеріңіз білесіздер, мұнайды олар бұрыннан бері шығарып отырған мемлекеттердің бірі, сондықтан оларда мұнай саласына байланысты технологиялар көп, сол мұнай өндіру жөнінде, мұнай шығару жөнінде, солардың инвестицияларын біз қазір өзімізге тартқымыз керек.